Семейдегі тарихи өлкетану мұражайы соңғы бір жылы 1600-ден астам жәдігермен толықты. Осыған орай жыл жәдігерлері атты көрме ашылып, ең құнды деген 250 экспонат келушілердің назарына ұсынылған. Көрмеде өңір тарихына тікелей қатысты бұйымдар мен тұрмыстық заттар, киімдер, фотосуреттер мен әйгілі адамдар жайлы деректер қойылған. Құнды заттардың көпшілігі мұражай қызметкерлерінің ізденісі арқасында жиналғанымен, тұрғындар тапсырған дүниелер де аз емес. Мамандардың айтуынша, жәдігерлердің арасындағы ең құндысы 1829 жылы жасалған қазан. Оны тапсырған тұрғын ыдыс аталарынан мұра болып қалғандығын және бертінге дейін қолданыста болғандығын айтқан. Екі ғасырға жуық уақыт сақталған қазан еш бүлінбеген күйі мәдени ошаққа тапсырылған. Қазақи өлшеммен айтқанда екі ірі қой немесе жаңағы жабағы ірі қара сыйып кететіндей үлкендікте. Тапсырушының айтуына қарағанда ата бабаларын сақталған 19-шы ғасырдың ортасында Құнанбай заманындағы қазан. Сондықтан бұл қазанда біздің қордағы үлкен қазына ретінде осы көрмеде бүгін көрсетіліп тұр.